Шымкентте кезекті жол-көлік оқиғасы Асанбай Асқаров көшесінің бойында тіркелді. Осындағы гүл сататын орынға қарсы бетте Nissan және Lada Priora көліктері соғысып қалған. Келеңсіз жағдай кешкі сағат 8-дер шамасына тіркелді. Ресейлік көлік қаладағы күзет агенттіктерінің біріне тиесілі. Куәгерлердің айтуынша, екі көлік те бір бағытта Асқаров көшесінің бойымен Республика даңғылынан Абай даңғылына қарай бет алған. Куәгерлер Lada көлігі бірінші жолақпен, ал Nissan екінші жолақпен кетіп бара жатыр дейді. Жалпы мына Nissan деген машина мынау екінші полосадан бұрылып поворотникке қоспай өткен соң мынау охрана агентствосы сосын келе жатқан кезде оларды байқамай қалады. Nissan деген машина поворотник қоспай өтеді, содан кейін оларға соғысады. Оқиға орнына полиция қызметкерлері келді. Абырой болғанда адамдар ауыр зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке едәуір материалдық шығын келген. Айта кету керек, екі көлік соғысқан соң Lada көлігі жылдамдығын тоқтатпаған күйі жолдың шетіндегі қоршауды бұзып өтіп, сонда тұрған Hyundai көлігінің артынан соғады. Енді оқиғаның қалай болғанын және қай жүргізушінің кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Түн ішінде 102 нөміріне Шымкенттегі Астана қонақ үйінің күзетшісі хабарласады. Оның айтуынша, осында келген қонақтардың бірінің қымбат көлігін мас азамат айнасын теуіп сындырған. Бұл күзетші бұзақыны ұстап алыпты. Сіздер келген клиент қой? Сіздер көлігіңізді сол сындырған? Иә, мен көрдім. Ал ол не деп отыр? Мойындап отыр ма? Мойындап отыр ғой. Автокөліктің ішіндегі азамат па көрдіңіз? Көрсетілген мекенжайға полиция қызметкерлері келіп жетті. Олар бұзақыны алып, жергілікті полиция бөліміне алып кеткен. Қазір осы іс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда.